Сәлеметсіздер ма, құрметті көрермендер! Сіз косметиканың түсін сізге жарасатындай, үйлесімді болатындай, сұлулығыңызды ашып тұратындай таңдағыңыз келсе, онда мен сізге осы видеоны бүгін ұсынамын. Бұл түс типтері теориясы арқылы анықталады, яғни сіздің бет әлпетіңіздің қыс, жаз, көктем немесе күз деп бөлінуіне байланысты. Және бұл сіздің қай мезгілде туылғаныңызға байланысты емес. Сіздің қай типқа жататыныңызды бөлек анықтау жайлы видеоны осыған дейін түсіріп өткен болатынмын. Сонымен, сіз жаз түс типіне жататын болсаңыз, онда сізге тоналды кремді таңдағанда сүтті түстерге, ашық бежевый, қызғылт түстерге тоқтаған жөн болады. Ал румяна таңдағанда суық қызғылт пен бежевыйдың сұрғылт түрін